жалғастырамыз түнде оқ атқан 20 мамыр күні сағат 23:40 шамасында жылой аудандық полиция бөліміне құлсар қаласында атыс болған туралы хабарлама түскен жедел тергеу тобы оқиға орнына жетеді барса бір топ өспірім өзара дауласып шу шығарған екен түнгі уақытта заңды өкілдерінің қарауынсыз көшеде жүрген жастардың ата аналарына қатысты әкімшілік хаттама толтырылған абырой болғанда зардап шеккендер жоқ бірақ әлеуметтік желі қолданушылары атыс салдарынан көшедегі көліктерге залал келгенін айтады қызметкерлерінің баяндауынша оқиғаға сәйкес жан жақты толық және объективті зерттеу үшін аудандық полиция бөлімі қылмыстың кодексінің 293 жүз бабы бұзақылық бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр